Әлеуметтік орталық биылғы жылдың маусымында ашылды. Онда стационарлық күтімге алынған 38 мүгедекке 8 бағытта көмек көрсетіледі. Орталықтан көмек алушыларға барлық жағдай жасалған. Оларды оңалту жолында медициналық көмектен бөлек мәдени және спорттық шаралар жиымдастырылып тұрады. Біздің мекемемізде дефектолог, психолог, еңбек нұсқаушысы, дене шынықтыру мұғалімі, мәдени ұйымдастырушы, кітапханашы, сондай мамандар жұмыс істейді. Дәрігерлер бар, психиатр дәрігері, терапевт дәрігері. Бүтіл қажетті қызмет алушыларға жағдай жасалған. Одан кейін мәдениет үйінде мемлекет басшысының сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізгі тақырыбында жарияланған жолдау аясында жиын өтті. Тұрғындармен кездесуде Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов атаулы әлеуметтік көмек жайында баяндады. Министрдің орынбасарының айтуынша еліміздегі 400 мыңнан астам отбасы, яғни 2 миллиондай адам жаңа үлгідегі атаулы әлеуметтік көмек алады. Бұл ақшалай беріледі және әлеуметтік бейімдеу жағынан жұмысқа тарту, жұмыспен қамтамасыз ету көмегін қоса береді. Және де атаулы әлеуметтік көмек бүгінге елімізде жалғыз ғана төлем емес. Қазір білесіздер, барлығы атаулы әлеуметтік көмекті айтады. Мысалы, ана мен балаға қатысты кемінде бізде 10 жәрдемақының түрі бар. Бала дүниеге келген кезде бір мезгілді беретініміз, бір жасқа дейін толғанша беретініміз, көп балалы анаға, көп балалы жанияға, асыраушынан айырылған жанияға. Сол 10 жәрдемақының өзіне жылына 470 миллиард теңге төлейміз. Атаулы әлеуметтік көмектен төленетін 1 миллион 300 мың баланың 60% көп балалы отбасылар. Келесі жылы табыс көлеміне қарамай 4 немесе одан да көп баласы бар отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалмақ. Жиында тұрғындар сауалына жауап берген Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев әлеуметтік салада атқарылып жатқан іс-шаралар жөнінде айтты. Биылғы 9 айда әлеуметтік салаға 146 миллиард теңге бағытталды. Былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда қаражат көлемі 9 есе көбейген. Үлкен мәселе біз мынау мұқтаждық пенен масылдықты ажырата білуіміз керек. Өкінішке орай осы атаулы әлеуметтік көмекті төлеген кезде біздің көптеген енді тұрғындарымыз сол масылдыққа өтіп кеткен сияқты. Ол болмайды. Егер біздің 12 мүшесі сау азаматтарымыз жұмыс істемесе, сол жаңағынау әйелінің балдары үшін алып атқан атаулы әлеуметтік көмегіне қарап отыратын болса, онда біздің ертең болашағымыз қалай болады? Тұрғындармен кездесуде министрдің орынбасары мәдениет, білім, денсаулық салалары, зейнетақы жүйесі, әлеуметтік төлемге қатысты басым бағыттарды баяндады. Облыс әкімі Ғали Есқалиев мемлекет басшысы жүктеген міндеттер орындалатынын, жиында көтерген тұрғындар мәселесі шешімін табатынын айтты.